Армысыздар, эфирде Көкше ақпарат, студияда Бибінұр Амырханқызы, сурда аудармашы Любовь Сенченко. Алдымен аңдатпа. Биыл сауда орындарында жеміс-жидек бағасы неге қымбат? Ол туралы сәлден соң мен Мақпалай Бабина толығырақ баяндайтын боламын. Облыс орталығында бүгінге дейін 12 тұрғын үй пайдалануға берілді. Жыл соңына дейін бекітілген өңірдегі құрылыс жоспары қандай? Бұл туралы толығырақ сәлден кейін мен Айгүл Мырзағалиқызы айтамын. Коронавирусты емдеу жұмыстарына жеке емханаларда тартылады. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі онлайн-брифингте хабарлады. Талапқа сай ол объектілер емдеу ісін жүргізуге ыңғайлы болу керек. Сондай-ақ емдеу протоколы дұрыс жүргізілмей жатыр деп шағымданған шымкенттік дәрігердің жанайқайына да министр жауап берді. Әлеуметтік желіде қызу талқыланған шымкенттік дәрігердің жанайқайынан министр де құлағдар. Бүгін өзімен телефон арқылы тілдесіп мән-жайды анықтаған. Мы сегодня буквально удалось с ней связаться. Бүгін Айна Бакеевамен 40 минуттай сөйлестік. Ол әлеуметтік желілердегі түрлі емдік нұсқаулықтарға, тіпті кейбір дәрігерлердің емдеу тәсілдеріне, дұрыс емес препарат ішіп, денсаулықтарына кері әсер еткен науқастарға қатысты өз ойын жеткізді. Қазір денсаулық сақтау министрлігі нақты мамандарымен бекіткен емдеу нұсқаулығын әзірледі. Олар біздің сайтымызда болады. Әлеуметтік желі арқылы таратамыз. Ендігі кезекте біз бірлесе отырып, халыққа дұрыс ақпарат беру үшін бар мүмкіндікті пайдаланамыз. Ал қолғапқа қатысты шағымданған түркістандық дәрігер жұмыстан қолмаған керісінше, дәрежесі өсіп басқа клиниканың меңгерушісі қызметіне тағайындалған. Жалпы, эпидахуалға қатысты соңғы деректерге сай жансақтау бөлімінде жатқан 260 адамның 72% жасанды тыныс алу аппаратына қосылған. Науқас саны көп, ауруханаларда орын тапшы. Аурухана сияқты төсек орындары жансақтау бөлімі бар жеке мекемелер біздің бұл ұсынысымызды қолдады. Енді олар сақтандыру қорымен келісімшарт жасайды. Ары қарай коронавируспен күрес жұмыстарына кіріседі. Министрдің мәліметінше, ковидпен күресуге осы күнге дейін 114 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалыпты. Оның 40 миллиарды үкімет резервінен бөлінген. Осы қаржының 21 миллиард 184 миллионы жеке қорғаныш құралдарын алуға, 2 миллиард 30 миллионы дәрі-дәрмек пен медициналық құралдарды алуға, 2,5 миллиард зертханалық құрылғы мен коронавирусты анықтайтын тест алуға, 100 миллион теңге коронавирусты анықтауға арналған реагенттер жиынтығын жасау мен шығаруға, 13,7 миллиард ПТР әдісімен зертханалық зерттеулер жасауға, 310 миллион ИВЛ аппараттарын сатып алуға және жедел жәрдем көліктерін жабдықтауға, 131 миллион теңге азаматтарды эвакуациялауға бөлінген. Ал республикалық бюджеттен бөлінген 74 миллиардтың 20 миллиардқа жуығы медициналық ұйымдар, инфекциялық, провизорлық және карантин стационарларындағы медициналық қызмет көрсетуге бөлінген. Мамандарды ынталандыруға 40 миллиард, инфекция жұқтырғандар емдейтін кешендерді салуға 14 миллиардтан астам қаржы жұмсалыпты. Қазақстанда өткен аптадан бері COVID және пневмония белгілері бар науқастардың жағдайын бақылайтын 500 мобилді медициналық бригада жұмысын бастаған. Оның қызмет құны 5400 теңге деп белгіленген. Бірақ қаражат сіздің қалтаңыздан емес, сақтандыру қорынан төленеді. При вызове мобильных групп. Ауру белгілері бар адамдар мобильді бригаданы немесе жедел жәрдемді шақырса да коронавирусқа қарсы тестіні тегін тапсырады. Жалпы медициналық көмекті тегін алады. Ал оның төлемі міндетті медициналық сақтандыру қоры есебінен төленуі тиіс. Біз бұл бригада санын алдағы уақытта 4000-ға жеткіземіз. Елімізде осы COVID демдеуге жұмылған медицина мамандарының жетіспеушілігі Атырау мен Маңғыстау өңірлерінде байқалған. Министрлік енді сол өңірлерге резервтегі мамандарды жібермек. Жалпы еліміздегі аурумен күреске жұмылған ақ халаттылар саны 46 мыңнан асады. Хабарымыз жалғастырамыз. Індетпен күреске міндетін адал атқарып жүрген дәрігер қауымының бүгінде жұмысы қауырт. Қауіпті дерттің тырнағына іліккен жандар өз өміріне араша болатын ақ халаттыларға алғыс айтуда. 7 шілдедегі мәлімет бойынша облыстық туберкулезге қарсы диспансерде COVID-19 індетін жұқтырған 88 науқас ем қабылдауда. Оның 9-ы ауыр халде. Шілденің 6-сы 7-сі күндері облыстық диспансерде емделген 20 науқас жазылып шықты. Алдағы уақытта тағы 14-і өз үйіне жіберіледі деп жоспарлануда. Көбі егде жастағы тұрғындар. Дәрігерлердің алдына ауыр халде келіп, бүгін емделіп шыққан олар ақ халаттыларға алғыс айтты. Шілденің 21-і күні жолдасым екеумізде коронавирус инфекциясымен түстік. Бүгін мені үйге шығарып жатыр. Жағдайым жақсы. Дәрігерлерге, медициналық қызметкерлерге, аспаздарға көп рахмет.
Жолдасым 16 күн жатса, соның 13 күнінде жағдай ауыр болды. Кеше жаңа антибиотикпен емдеп бастады. Содан қызуы түсіп, жағдай жақсарып келеді. Старалась своими силами бороться. Мен ауруханаға өткен дүйсенбі түстім. Екінші апта осындамын. Барлық дәрігерлер мен медициналық қызметкерлерге алғыс айтам. Мынандай ауыр кезеңде дәрігерлердің өз жұмысына аса жауапты қарағанына риза болдым. Індетпен күресіп жүрген ақхалатты жандардың дені сау болып, аталмыш қиындықты бәріміз бірге еңсеріп шығуды тілеймін. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрі Алексей Цой ел аумағындағы дәрі-дәрмек тапшылығы шешімін тапты деп мәлімдеді. Министр дәрі-дәрмек жеткізуге кедергі болған түйткілдер толық жойылып, медикаменттер жуық арада қоймалардан дәріханаларға жеткізілетіндігін айтуды. Дәрі-дәрмек тапшылығын ақмолалықтар да сезінді. Өңірде вирусқа қарсы және дене қызуын түсіруге арналған дәрілер жетіспейді. Жағдайды бақылауға алу мақсатында облыстық тауарлар және көрсетілетін қызметтің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті, полиция қызметкерлері мен әкімдік мамандарынан мониторингтік топ құрылды. Өңір тұрғындарының жаппай дәріханаларға лап қойғаны дәрі-дәрмек тапшылығын тудырып отыр. Әлеуметтік желілерде жағдайды бас пайдасына қолданып, бағаны аспандатқандар да әшкереленіп жатыр. Медикаменттер нарығын бақылау мақсатында облыс аумағында арнайы мониторингтік топ қызмет атқаруда. Олар күн сайын 41 медикамент бойынша өңір дәріханаларына рейд жүргізуде. Главным санитарным врачом Акмолинской области было принято постановление. Өңірдің бас санитарлық дәрігерінің нөмірі 86-шы қаулысына сәйкес 6-шы шілдеден бастап мобильді топ қала аумағында қызметін бастады. Күндізгі және кешкі уақытта дәріханаларға рейдтер жүргізілуде. Басты мақсатымыз қала тұрғындары мен кәсіпкерлік өкілдеріне санитарлық талаптарды сақтауды ескерту, бағаның өсуіне жол бермеу. Дәрінің бекітілген бағасы, оның өзге баламалары және қолданылуы тәрізді пайдалы ақпаратты дәрі кезет мобильді қосымшасы арқылы білуге болады. Сондай ақ қандай да бір дәрі-дәрмек бағасының шамадан тыс қымбаттауына немесе өзге талаптардың сақталмауына куә болсаңыз, дәрі кезетте шағым қалдыра аласыз. Просьба жителям города Кокшетау. Өңір тұрғындарын дәрі-дәрмек сатып алғанда оның бағасына назар аударуға шақырамыз. Медикаменттердің шекті бағасын дәрі.кз мобильді қосымшасы арқылы біле аласыз. Бағаның негізсіз қымбаттауы анықталған жағдайда қосымша арқылы бірден шағым қалдыруға немесе біздің мекемеге арыз жазуға болады. Әзірге облыс аумағында дәрі бағасының қымбаттауы анықталған жоқ. Мамандар қала дәріханаларында сұранысы жоғары 41 медикаменттің тек 50% ғана бар екенін айтады. Сондай ақ коронавируспен күреске байланысты дәрігерлер кеңесіне мұқтаж тұрғындар 72-16-18 нөмірі арқылы маман көмегіне жүгіне алады. Облыс әкімдігінің өкілдері өңірдегі дәрі-дәрмек тапшылығы жоғарыда шешім табады деп отыр. Ауғамбек Манарбекұлы, Ермек Махметов, Павел Соловьев, Көкше ақпарат. Эпидемиологиялық ахуалға орай өңірлік жедел жәрдем қызметінің жұмысы 3-4 есеге артқан. Бір аптада 7000 шақыртуға дейін қабылдауда. Оның 1000-нан астамы коронавирус инфекциясына қатысты. Жедел жәрдем станциясының қауырт жұмысымен әріптесім Ердігүл Дәдібасқызы танысып қайтты. Тілектес Шаймерденов жедел жәрдем саласында 12 жыл қызмет етеді. Дәл осындай қауырт жұмыс кестесін тұңғыш рет басынан өткеріп отырғанын айтуда. Түскі асқа 10 минут уақытта зер табады. Онда да сағат 4-5 кезіне түстенеді. Жұмыс кезегінен кейін станцияға келіп демалу дегенді қойған. Бізбен ұзақ сөйлесуге де мұршасы болмады. COVID-19 вирусы оң нәтиже көрсеткен науқастан шұғыл қоңырау түсті. Соған асығып барады. Бірге елесе кеттік. Вирус жұқтырған науқасты ауруханаға алып кету үшін қолында тест сынамасының оң нәтижесі болуы тиіс. Рентген, КТ талдаулары. Егер бұл анықтамалары болмаса да, дене қызуы бірнеше күн өте жоғары болып тұрса, антибиотик тағы басқа препараттар әсер етпесе, өкпесінде сырыл естілсе, дәм иіс сезбесе, бірден аурухана жеткіземіз. Аймақ бойынша 69 бригада жедел көмек көрсетуде. Облыс орталығында 12 бригада бар. Өкінішке орай қызметкерлердің біразынан кеш шықтырып, қазір қатарда сиреген. Салдарынан шақыртуларға кешігу байқалуда. Қала ауруханаларында орын болмағандықтан науқастар Зеренді, Бурабай, Чаглинка елді мекендеріндегі провизорлық мекемелерге жеткізіледі. Жол қашықтығы да уақыт алады. Әр шақыртудан кейін көлік үшін залалсыздандыру қажет. Қызметкерлер де қорғаныс костюмдерін ауыстырады. Бұл да уақыт. Жедел жәрдем мамандары тұрғындардан сабырлық пен түсінік танытуды сұрауда. По городу за прошлую неделю. Қала бойынша аптасына 3500 шақырту түссе, соның 1300-і COVID-19 вирусына қатысты. Бұл категорияға ЖРВИ, пневмония да кіреді. Қызметкерлер арасынан фельдшер, санитар, тіпті көлік жүргізушісі де індет жұқтырды.
берді. Мамандардың орнын толықтыру үшін медколледждің түлектерін шақырттық. 40-тан астам түлектің бір бөлігі емханаға жіберілді. 15-і бізге қызметке алынды. Облыстағы бригадаларға таратамыз. Станция ішінде екі кол орталықта іске қосылған. Білікті дәрігерлер телефон арқылы науқастарға тәулік бойы кеңес береді. Нөмірлері 72 32 86 26 47 48. Індеттің қақ ортасында жүрген жедел көмек көрсетушілерге төленетін үстемақы да сондай көп емес. Соған қарамастан күні-түні тынымсыз еңбек етуде. Телефонның ар жағындағы әр шақырту бір адамның өмірі екенін жақсы түсінеді. Оставайтесь дома. Індеттен сақтаныңыздар. Біз сіздер үшін жұмыстамыз. Сіздер біз үшін үйде болыңыздар. Ердігүл Дәдібасқызы, Павел Соловьев, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат. Қостанай және Ақмола облыстарында соңғы екі күнде 15 азамат сапасыз арақтан уланып қайтыс болды. Тағы бірнеше адам жансақтау бөлімінде жатыр. Алкогольді сусын қолдан жасалған. Басарлық үш азаматтың заңсыз шағын цех ашып, ішімдік дайындағаны белгілі болды. Шілденің 3-4 күндері жақсы және Атбасар аудандарында арақтан улану факті тіркелді. 6 азамат ауыр халде жансақтау бөлімінде жатыр. Ішімдік өндіретін жасырын цех иелері Петропавл қаласынан 5 тонна көлемде белгісіз сұйықтықты сатып алған. 5 литрлік бөтелкелерге құйып, сапалы спиртті өнім деп сата бастайды. На сегодня остатки. Бүгінде құрамында спирт бар, бұл сұйықтықтың қалдығы бізге жеткізілді. Зертханалық талдау жасалды. Органолептикалық көрсеткіштерге сәйкес келмейді. Әртүрлі қоспасы бар лайланған сусын. Сондай-ақ құрамында метанолдың 20 есе көп екені анықталды. Метанолдың 30-50 грамм аралығындағы мөлшері адамды өлтіру үшін жеткілікті. Ал атбасарлық сусында бұл шекті мөлшерден 20 есе артық болған. Жауапты ведомство өкілдері ақмолалықтарға күмәнді акциссіз алкогольді сатып алмау қажеттігін айтуды. Ал мұндай жасырын цехті байқаған болсаңыз, бірден тиісті мекемеге хабар берілуі қажет. 5 тонна қауіпті сусының көбі түрлі сауда нүктелеріне тарап та үлгерді. Полиция департаменті тарапынан Атбасар, Жақсы аудандары мен облыстың барлығы аумағында рейд жүргізілуде. Жақсы ауданындағы алкогольді сусын сататын сауда нүктелері бақылауға алынған. Сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Бұл сусын тұрғындарға қауіп төндіріп отыр. Облыс орталығындағы бірнеше сауда орындарынан жоғарыда аталған ащы су құйылған бөтелкелер тәркіленді. Күмәнді сұйықтықты сатқан немесе ол жайында мәліметті жасырған тұлғалар заң алдында жауап береді деп ескертеді санитарлық дәрігерлер. Еске сала кетейік, карантин кезінде қазақстандықтар тарапынан алкогольді сусынды сатып алу 70%-ке артқан және сұраныс зауыт өнімдеріне емес арзан қол күмәнді арақтарға түсіп отыр. Бұған соңғы қайғымен аяқталған осы оқиға дәлел. Ердігүл Дәдібасқызы, Сәния Көпжасарова, Данияр Жұмағұлов, Көкше ақпарат. Life for me – бұл денсаулық сақтау басқармасының мамандары қолға алған жаңа жоба. Сондай-ақ ол қиын жағдайға тап болғандарды оңалту және бейімдеу орталығымен бірлесіп әзірленген. Бүгінде ВИЧ індеті жайлы естімеген адамды кезіктіру қиын көбісі. Бұл дертпен ешқашан ауырмайтынына сенімді. Бұл үміттің ақталуы үшін әр азамат сақтық шараларын бес саусағындай білуі қажет. Life for me өз денсаулығына жауапты қарау әлеуетін арттыруға арналған жаңа жоба. Әсіресе есірткіге құмар жандар осы жоба аясында ерекше назарға алынған. Основная целевая группа проекта – это люди, употребляющие наркотики. Жоба екі бағытта жұмыс істейтін болады. Әлеуметтік желілерде онлайн кеңес беру және аутрич жұмыс жүргізу. Екі механизм арқылы ВИЧ инфекциясы және вирустық гепатиттің жыныстық қатынас арқылы таралатынын халықты ақпараттандырамыз. Бұл ретте Ақмола облысында ВИЧ инфекциясын анықтау үшін алғаш сілекей арқылы тест жүргізуде екенін атап өту керек. Бұл жедел тестілерді жүргізуге орталықтың мүмкіндігі бар. Есірткіні қолданатын адамдар үшін олар мүлдем тегін жүргізіледі. Мұнау ВИЧ-ті анықтайтын дәл сол жедел тесттер. Нұрлыбек Қонысбаевтың айтуынша, жоба аясында қауіп-қатер тобындағы 250-ден астам адам қамтылатын болады. Коронавирус індетін таралуына байланысты жобаға қатысты жиын әзірге тек облыстық психикалық денсаулық орталығында өткен. Айгүл Бекетқызы, Айгерім Сүлейменова, Павел Соловьев, Шоқан Тәукеев, Көкше ақпарат. Бүгінде әлеуметтік желіде індетке қарсы түрлі ем-дом шаралары қаптап кетті. Соның бірі қой етінен әзірленген сорпа немесе оның майы бірден бір ем екен айтылуда. Соған сәйкес қой етінің нарықтағы сұранысының артуы да ғажап емес. Жалпы бүгінде өңір халқын ет өнімімен қамтамасыз ету қандай деңгейде? Алдағы бейнематериалда толығырақ.
Ақмола өңірі Қазақстанның ірі агроөнеркәсіп аймақтарын бірі болғандықтан, елдің өндірістік қауіпсіздігін қамтамасыз етуде алар үлесі орасан. Күнделікті 90 мың тонна ет өндіріледі. Соның 23 мыңы сиыр еті болса, 45 мыңы құс еті. Согласно стат данным, с начала года рост цен на мясо в целом. Статистикалық мәліметтерге сәйкес, жыл басынан бері өңір бойынша еттің бағасы 4,5% көскен. Бүгінде Көкшетау қаласы бойынша сиыр еті 1772, жылқы еті 2122, қой еті 1737, ал құс еті 906 теңге. Мұның барлығы орташа баға, ал оларды тұрақтандыру мәселесі ерекше бақылауға алынған. Бүгінде жылқы, сиыр және құс еттері өңір тұрғындарының ерекше сұранысында. Әсіресе олар өзге елден келетін құс еттерін көбірек сатып алатын көрінеді. Оған себеп? Российскийді баяғыдан бері алып атырмыз ғой, соны ғана аламыз. Аха. Ал сіз білесіз бе, өзіміздің де құс етіміз сатылатынын білесіз бе? Білем, білем, білем. Ақбұлақ дегенді көрім, телеком, сосын тағы да нелерді көрім, көрім. Кейбірде анда-санда шын айту керек, айында бір канал атын шығармын. Ірі кәсіпорындардың өнімдері басым бөлігі енді ашылғаннан кейін олар үлкен контрактор бойынша немесе шетелге немесе үлкен қалалардың үлкен дүкендеріне жөнелтіледі. Былай қарап тұрса, біздің Көкшетаудың нарығының сұраныс бойынша онша көп емес. Бордақылағандарды былтырдан бастап жақсы жұмыс деп экспортқа да біраз өнім жіберді. Соның ішінде Қытайға да, Ресейге де жөнелтіп отыр. Негізі қалаға күніне бізге қалаға 25 бастай ірі қара малдың еті кіреді, жылқының еті, 4-5 бастай кіреді, қойдың еті, 10-15 бастай күніне кіреді. Негізі сұраныс болса, әкелінеді, жетіспеушілік жоқ. Өңірде 7 үлкен бордақылау алаңы және 2 құс фабрикасы бар. Жуырда Зеренді ауданында тағы бір құс фабрикасы өз өнімдерін үлкен нарыққа шығармақшы. Әзірге шағын партиямен тек Көкшетау қаласының сатылым орындарына шығуда. Айгүл Бекетқызы, Павел Соловьев, Бауыржан Смағұл, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Жыл сайын осы уақытта, яғни шілденің орта кезінде ашық сауда алаңдарында дала жидегі көптеп сатылатын. Биыл жаңбыр болмай, жидек сабақтары ерте қурап, жеміс мүлдем шықпай қалды. Өзге жеміс жидектердің де бағасы биыл ерекше қымбат. Оның себебін білмек болып, әріптесім Мақпалай Бабина сатушылармен сөйлесті. Олар биыл жеміс жидектің аздығын желеу етуде, ал саяжайдағы бағбандар биыл жеміс жақсы шықты дейді. Алдымен Көкшетаудағы ашық сауда алаңдарындағы жеміс-жидектің бағасына тоқталсақ, шиенің 5 литрлік шелегі бүгінде 3000 теңге, қарақаттың бір келісі 1700, таңқурайдың бағасы 2200 теңгеден басталады. Сатушылардың айтуынша, биыл жеміс-жидек өте аз, сондықтан бағасы қымбат. Биыл бұйырғаны болады, бірақ тарасында жауын жоқ, бәрі қурап қалды. Екі рет пішірді, заморозка болды ғой, до минус 3. Дождей не было, все завяло. Дачниктер бар, жыл сайын алатын, сол теріп алып келеді бізге, біз соны 150 теңге, 200 теңге қосып сатамыз бұйырған. Былтыр уже бағасы жақсы төменде болатын. Биыл қымбат, дачниктер арзан бермейді. Былтырлары тердік қой енді, а биыл вообще жидек жоқ даланы. Шиені өзі даланы шиеді де қурап жатыр, ағаштарды бір су қалған. Жауының жоқтығы барлығы. Биыл қымбаттау. Да, потому что енді жыл сайын болмағаннан кейін білесіз ғой, баға да өседі. Енді продукты да өсіп жатыр, енді жемісті де өсіп жатыр, өздеріңіз көріп тұрсыз ғой. Виктор Дяченко жыл сайын көктемде отбасымен қаладағы үйінен уақытша саяжайға көшеді. Әлемді әлекке салған пандемиядан сақтану үшін пәтерін жауып, биыл саяжайға ертерек келгенін айтады. Алтында Көкшетау кәсіпорнында ауысыммен жұмыс істеймін, қалған уақытым осы жерде өтеді дейді ол. Урожай хороший, как бы заморозки. Биылғы жылы өнім өте жақсы шықты. Ағаштарды үсік шалды деп айта алмаймын. Тек қызанақ, кәді, қырыққабат аздап үсіді. Ал ағаштарда жеміс өте көп. Қарақат, таңқурай, шие жайқалып тұр. Вирустан қашып осында келдік. Осылайша адамдар көп жүрмейтін жердеміз. Свежий воздух, дышать хорошо. Детям нашим хорошо здесь. Таза ауада уақытымызды пайдалы өткізіп жатырмыз. Қаланың пәтеріне қарағанда балаларға және біз сияқты ересек адамдарға мұндай жерлер өте пайдалы ғой. Биылғы өнім өте жақсы, барлығы жайқалып өсіп келеді. Вишня, смородина и красная смородина у меня очень хорошие. Биыл өнім бар, шие, таңқурай, қарақат көп шығып жатыр. Көкөністер шамалы сүтке шалынды. Ал бағасының қымбат болуы ешкімнің еңбек еткісі келмейді. Базардан арзан қалғысы келеді. Ал мұндай өнім алу үшін көп еңбек ету керек. Таңертеңнен кешке дейін бел жазбай жүреміз.
Қысқасы, бұйылғы жылы өнім көп, ал бағасының қымбат болуы азық-түлік, дәрі-дәрмек, тұрмысқа керек өзге де қажеттіліктердің күн санап қымбаттауы себеп. Ал дәруменге бай жемістердің адам ағзасына пайдасы өте көп. Мақпалай Бабина, Ермек Махметов, Көкше ақпарат. Бұл нұрлы жер бағдарламасы аясында облыс аумағында көп қабатты 38 тұрғын үйдің құрылысы жүруде. Бұланда ауданда мемлекеттік бағдарлама аясында 4 бірдей тұрғын үй салу жоспарланған. Қазірде оның екеуінің құрылысы толық аяқталды. Макинск қаласында 733 адам тұрғын үй кезегінде тұр. Бұл олардың 200-ден астамы баспаналы болады деп күтіледі. Себебі аудан орталығында 210 пәтерлік 4 үй салу жоспарланған. Бүгінде 110 пәтерлік 2 үйдің құрылысы 100% аяқталды. Қалған 2 үйді жылдың соңына дейін пайдалануға беру көзделеді. Бөгенбай және Космодеменская көшелерінің бойындағы 45 және 60 пәтерлік 2 тұрғын үйдің құрылыс монтаж жұмыстары кесте бойынша жүріп жатыр. Аталған 2 жобаны ағымдағы жылы аяқтау жоспарлануда. Несиелік баспана болғандықтан тұрғын үй кезегінде тұрғандардың 7-20-25 бағдарламасы бойынша сатып алуына мүмкіндік жасалуда. Ақмола облысы пайдалануға берілген тұрғын үйлердің жалпы ауданы жөнінен бұл республика бойынша 6-шы орыннан көрініп отыр. 2020 жылдың бірінші жарты жылдығының қорытындысы бойынша 275,5 мың шаршы метр тұрғын үйді пайдалануға беру күтілуде. Сатып алу құқығынсыз жалға берілетін тұрғын үй құрылысына республикалық бюджеттен 2,889 млн теңге нысаналы трансферттер бөлінді. Ағымдағы жылы Қазақстан республикасының инфрақұрылым дамыту министрлігінің жоспарында жалпы ауданы 19 мың шаршы метр 6 жалға берілетін үй 290 пәтер, оның ішінде 86 пәтер көп балалы отбасылар үшін пайдалануға беру көзделген. Қазірде құрылысы жүріп жатқан көп қабатты 38 үйдің 20-сы жалға беріледі. 13-ші несиелік, 4-ші жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында қолға алынған. Айта кетейік, несиелік тұрғын үй құрылысы бүгінде облыс орталығында ғана емес, Ақкөл, Бұланды, Ерементау аудандарында да жүргізілуде. Бибінұр Амырханқызы, Шоқан Тәукеев, Көкше ақпарат. 2020 жылы пайдалануға берілетін жаңа тұрғын үйлердің жоспары бекітулі. Қазіргі таңда облыс орталығында жалпы аумағы 92,476 шаршы метр болатын көп қабатты 12 тұрғын үйдің құрылысы аяқталған. Жыл соңына дейін тағы қанша адам баспаналы болады? Өңірдегі құрылыс жоспары жайында алдағы бейне материалда. Көкшетауда бүгінде құрылыс қарқынды дамыған аудан Сарыарқа. Соңғы жылдары оның аумағы ұлғаюда. Мұнда барлық инженерлік коммуникация тартылған. Сондықтан көркіне сән қосылған жаңа ауданның келбеті келісті. Акима города Көкшетау утвержден план ввода жилья. Қала әкімі биыл пайдалануға берілетін тұрғын үйлердің жоспарын бекітті. Ол бойынша жалпы аумағы 194,070 шаршы метр болатын тұрғын үйлер пайдалануға берілмек. Оның 16,000 шаршы метрге жуығы кезекте тұрғандар үшін берілетін мемлекет қаржысына салынатын көп қабатты 5 үй. 11,114 шаршы метр болатын 3 үй жергілікті атқару органдарына арналған. Ал жеке инвесторлардың қаржысына жалпы аумағы 99,300 шаршы метр болатын көп қабатты 20 тұрғын үй салынады. Мердігер компания өкілдері барлық талаптарды орындап, нысандарды бекітілген кесте бойынша тапсыруға тырысатындықтарын айтады. Были, конечно, трудности. Карантин кезінде құрылыс материалдарын жеткізуге байланысты мәселелер туындады. Бірақ біз құрылысты тоқтатпауға бар күш-жігерімізді салдық. Алғашқы жұмыс қарқынын дәл солай жалғастыруға тырыстық. Көкшетауда заманауи үлгідегі көп қабатты үйлер көбейген. Мәселен, 64 пәтерлі тұрғын үй жерасты паркингімен бірге салынған. Облыс орталығында құрылыс қарқыны бәсеңдеген жоқ. Десе де атқарылар ісі әлі де көп. Өйткені жыл соңына дейін тағы 100 мың шаршы метрден артық тұрғын үй пайдалануға берілуі тиіс. Айгүл Мырзағалиқызы, Альмира Сатыбаева, Бауыржан Смағұлов, Ермек Махметов, Көкше ақпарат. Өңір тұрғындары қоқысты сұрыптауға ден қойған. Тұрмыстық қалдықты іске жарата білу экономикалық тұрғыдан да тиімді. Бүгінгі таңда облыс аумағында 30-ға тарта тұрмыстық қалдықтар полигоны бар. Қоқысты сұрыптау мәдениеті бұл мәселеге шешім болмақ. Әріптесім Ауғанбек Манарбекұлы тарқатады. Әлем электроэнергиясынан бастап, қарапайым күнделікті қолданыстағы тұрмыс заттарына дейін қоқыстан жасалып отыр. Мысалы, 10 миллион халқы бар Швецияда қоқысты іздесеңіз таппайсыз. Бұл мемлекетте қоқыстың барлық түрінен бұйымдар жасалады. Ал Жапония мен Сингапур тәрізді
мұхиттағы мемлекеттер қоқыстан арал жасап отыр. Мысалы, Германия жылына 50 миллиард доллар пайда табады. Жасыл экономикаға бет бұрған Қазақстанда қоқыстың 14% өңделеді екен. Ал бұл көрсеткіш Ақмола облысында небәрі 3% құрайды. Қоғамға пайдалы іске біз де өзімізді қосып көрелік. День добрый. Проходите, пожалуйста. Хотели оставить вас макулатуру. У нас очень много бумаги. Көкшетауда 20-ға жуық осындай қоқыс қабылдау орындары бар. Қала тұрғындарының қоқысты сұрыптауға бет бұрып, қоршаған ортаға қамқорлық артқаны сезіледі, дейді кәсіпкерлік нысанның қызметкерлері. За килограмм 26 тенге. Макулатураның килограммы 26 тенге. Кардон, полиэтилен, әйнек, темір ыдыстар, канистрлер тәрізді қоқысты қабылдаймыз. Қазір тұрғындар қоқысты сұрыптауға үйреніп келеді. Қоқыс тапсырушылар саны артты. Әлем елдеріндегідей қоқысты қажетке жарата алмағанымыздың сыры оны сұрыптауға немқұрайлылықтан. Қазіргі таңда облыс аумағында 30-ға тарта қоқыс полигоны бар, ал заңсыз үйілген жаман төбелермен күрестің жуық арада бітпейтіні де анық. Бұл мәселе азаматтық жауапкершілікке сын. Республика Казахстан проводится экологическая политика. Қазақстан республикасында қоқысты сақтау, оны сұрыптау экологиялық кодекске сай реттеледі. Бұл кодекс талапты біздің отандастарымыздың азаматтық ұстанымына айналуы тиіс. Яғни, өзімізді жас буынды қоқысты шашпауға, оны сұрыптауға тәрбиелеуіміз керек. Адамның саналы түрде қоршаған ортаны қорғауы қолданған зат тұтынған өнімді жауапкершілікпен қоқыс жәшігіне жеткізуден басталады. Пайда таппақ түгіл арылалмай отырған қоқыстың табиғатқа да зияны күн санап артып келеді. Қазіргі таңда ел аумағында 125 мың тонна тұрмыстық қалдық жиналыпты. Ауғанбек Манарбекұлы, Ермек Махметов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Мағжан Жұмабаев атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапханасы кітап қорын цифрландыруды жалғастыруда. Яғни енді асыл қазынаны қолға алмайық, онлайн форматта оқуға мүмкіндік қарастырылған. Сандық нысанға көшірілген кітаптар Қазақ ұлттық электронды кітапханасына жіберіледі. Қазіргі уақытта осында 260 кітаптың 165-і жарияланды. Оның 57-сі жергілікті ақын жазушылардың туындылары. Кітапхана олармен авторлық келісім шартқа отырған. Айта кетейік, айтулы мекеме қызметкерлері наурыздан бері қашықтан жұмыс істеуде. Маусым айында облыстық кітапхана онлайн режимде 62 іс-шара өткізді. Атап айтқанда көрме, танымал адамдармен жүздесу, ағылшын тілі клубының отырысы және түрлі челленджтер. Оған 11 мыңға жуық оқырман қатысқан. Карантин кезінде кітап ордасы 185 шара ұйымдастырған. С электронной версией книг. Жергілікті ақын жазушылардың шығармаларын оқырмандар облыстық кітапхананың AOONB деп аталатын сайтынан оқи алады. Осы беттің сол жағында мағжан.кз бөлімшесі бар. Соған өтсеңіз, кітапхана деген терезе ашылады. Қазір мен сіздерді Төлеген Қажыбаевтың кітабымен таныстырамын. Ол PDF форматта ұсынылған, оқуға ыңғайлы. Ұлттық домбыра күніне орай ұйымдастырылған онлайн байқау өз мәресіне жетті. Бабы келісі бағы жанғандар жүлделі болып лайықты марапаттарын алды. Бабадан қалған бағзы мұраны насихаттауға бағытталған сайысты облыстық ішкі саясат басқармасының тапсырысы мен ел бірлігі қоғамдық бірлестігі ұйымдастырды. Сайысқа қатысуға 30-дан астам өнерпаз ниет білдірген. Сайыс үш аталым бойынша өтті. Дәстүрлі ән, күй және арнау әр қатысушы өзінің өнерін видеоға түсіріп ұйымдастырушыларға жолдады. Кейіннен ол әлеуметтік желілерде жарияланып, тыңдарман қауым назарына ұсынылды. Олар дауыс беру арқылы жеңімпаздар анықтады. Жаңаша бағытты өткен сайыс қатысушыларға жақсы серпіліс берді. Онлайн байқаудың өзінің астарында сол жаңағы адамдардың рухани жүдеушілігін жаңағы соны бір жаңаша бір сипатта кішкене дамытуға бір мен ойлаймын сол септігі тиді деп ойлаймын. Өйткені осы байқау хабарланғаннан кейін қаншама өнерлі жастар, оның ішінде жаңа ғана қанатын қағып келе жатқан бір жастардың да көрініс бергені рас. Өйткені мынау ауылдан әсіресе ауыл жерден де хабарласып, бірақ енді көбі кеше естіп қалып, кейін хабарласып жатқандар да бар. Дәстүрлі ән аталымы бойынша бас жүлдені Аслан Мұхамедияров еншіледі. Ол дауыс беру қорытындысы бойынша 434 ұпай жинап көш басында тұр. Айта кету керек, жүлдегерге жуырда ғана өмірден озған белгілі сахна саңлағы Қажыбай Айбоз Рахин атындағы бас жүлде табысталады. Онлайн жүйесінде ол әрине өнер өте қиын. Халық болмағаннан кейін дүпірін қызып былай ән айтқанда бір көрерменмен отырса, халық өзің сахнада отырып былай отырса, тыңдарман болып отырса, ол дүбірін қозады. Әй, өй деген сайын кәдімгі енді қазақ айтады ғой, өнерлі адамның даусында шығуы, ол шабытының ашылу, даусының ашылу ол көрерменге қатты байланысты. Ол тікелей қатты байланысты.
Бұл кезде біз онлайн жүйеде өтті, біз дауыс жинадық. Ол енді керемет, жақсы, бұл жақсы проект, негізі онлайн жүйесінде ең шын керек мен бірінші қатысатқан байқауым. Ал күй аталымы бойынша Юрий Кочетыгов топ жарып, оқ бойы оза шықты. Қазақтың қошжүрек домбырасын жанына серік еткен ол осы сайыста да бәрінен басым түсті. Арнау бағытында бас жүлде ерейментаулық дүлділ ақын Ерлан Дәулетке бұйырды. Жүзден жүйрік, мыңнан тұлпар атанғандардың барлығына арнайы сыйлықтар мен алғыс хаттар табысталады. Абзал Азаматұлы, Павел Соловьев, Жахангер Мұхамбетов, Көкше ақпарат. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осы болды. Жаңалықтарды тізгіндеген Бибінұр Амырханқызы және аудармашы Любовь Сенченко. Жақындарыңызға жанашыр болыңыздар.